елімізде баспана бағасы тағы қымбаттады ұлттық статистика бюросының дерегінше ақпанда қолданыстағы үйлердің құны үш бүтін ал жаңа пәтерлердікі бір пайызға өскен ал жыл басынан бері он екі пайызға қымбаттап отыр қазір пәтердің ел бойынша орташа бағасы шаршы метріне үш жүз теңге бұған дейін мұндай қымбатшылықты негізсіз деп атаған сарапшылар бұл жылжымайтын мүлік нарығын құлдырауға әкеледі деген еді айтуларынша пайызы көп қымбат несиені төлей алмайтындар көбеюі мүмкін